отан отбасынан басталады. Бір жанұяның шаңырағын шайқалтпаудың өзі қиын іс. Ал оған шамасы жетпеген адамның қолына қару ұстатып, отан үшін отқа түстеп бұйрық беру әбестік болар. Армысыздар елім панам, жерім анам дейтін қазақ елі. Эфирде Айбын әскери патриоттық бағдарламасы. Астананы жарып ағатын Есіл өзені. Азамат атаулы өзеннің рұқсат етілмеген жерінен өтемін деп, жүз алмау салдарынан суға бата бастайды. Мұны байқаған құтқарушы топ дереу қайыққа мінді. Көмек 2 минутта жетіп, Азамат аман қалды. Тиісінше ережені бұзушыға ескерту жасалып, суда жүзудің тәртібі таныстырылды. Бұл құтқару қызметінің кезекті жаттығуының сценарийі. Дегенмен биыл құтқарушылар үшін қауырт жыл болды. Төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша, жыл басынан бері елімізде 300-ден астам адамның ажалы судан келген. Көз жұмғандардың үштен бірі ішімдік ішіп ап суға түскен. Яғни мамандар аталған көрсеткіш халыққа сабақ болмай отырғанын алға тартады. Шамамен жылда суға кетіп бара жатқан 30-40 адамды құтқарамыз. Көбі қарапайым шомылу ережелерін бұзып, өрескел әрекеттер қылады. Сондай ақ, ішімдік ішіп алып, айтқанға көнбейтіндер де жиі кездеседі. Сүңгуірлер өзен көлді күзетуден шаршаған емес. Нәтижесінде осы жылы 800-ге жуық адам тілсіз жаудың тырнағынан аман қалған. Пляжда мына адам жиналады. 1,5-2 адам жиналады. Біз бұларды қарап жүреміз, патрульға шығамыз. Бір сағаттан ауысып катер шығады 2 адамның. Бір механик-моторист, бір водолаз. Бір ғана Есілдің елордалық аумағының өзінде суға кету көбейіп тұр. Сондықтан құтқару қызметі жағажай қауіпсіздігін барынша күшейткен. Бізде сменада 9 адам. 9-ның бірінен дежурный бұрып түседі станцияға. Оның ішінен дежурный водолаз сменаға түскен сайын каждый адам дежурный водолаз болып түседі. Ол постоянно боевой готовности болады. Вдруг случай оқиға болған кезде сол дежурный водолаз жаңағы опер группамен шығады. Астанадағы төтенше жағдайлар департаментінің суда құтқару қызметінде 44 сүңгуір жұмыс істейді. Тәртіп қатал. Әрқайсысы жоғары білімді кәсіби мамандар бола тұра, тәулігіне 1 сағаттық дәріске қатысып, 1 сағат суда түрлі жаттығулар жасайды. Басты міндетіміз белгіленген акватория аумағында елдің қауіпсіздігін қадағалау, дер кезінде көмек беру. Бұл оңай шаруа емес, жауапкершіліктіміз. Сүңгуірлер құтқару сәтінде еш қателік жібермеуі қажет. Бір ғана қателіктің арты қайғылы оқиғаға апаруы мүмкін. Өйткені үздіксіз жаттығумен жүретініміз де сондықтан. Тиісінше атаулы мекеменің материалдық жағдайы да оңды. Құтқару құралдарының барлық түрімен қамтылған. У нас постоянный. Евростандартқа сай катерлеріміз бен қайықтарымыз бар. Тек өзімізге тиесілі акваторияда ғана емес, Қазақстанның кез келген өңірінде орын алған төтенше жағдайдың алдын алуға дайынбыз. Жағажайда демалушыларға арналған курс өткізу, жаднамалық парақшалар тарату ісі де қолға алынған. Құтқару қызметінің мамандары балаларды жүзуге үйрету шарасын өткізіп тұрады. 2013 жылы 9619 жасөспірім жүзіп үйренген. Каникулға дайындалар алдында балаларды. Біз мектептерде сабақтар өткіземіз. Балалардың қалай өзін суда қалай ұстау керек деген сияқты. Суда енді демалған кезде қалай өрт қауіпсіздігін қалай сақтау керек, ережелерін қалай сақтау керек. Соның бәрін жұмыстар әрине оны үлкен жұмыстар өткізіп отырмыз.
адам өміріне қауіп төндіретін, мемлекетке материалдық зиян келтіретін тағы бір тілсіз жау ол өрт. Два хода, два хода, лестница на выход. Астана қаласындағы мамандандырылған нөмірі үшінші өрт сөндіру бөліміне күн сайын 10-ға тарта қоңырау түседі. Күнделікті выездар болып тұрады шақырулар. Енді негізгі өрт сөндіру өрттің шақыру орындары ол мынау биік үйлерде, тұрғын үйлерде сымдардың қысқаша толқуынан пайда болады. 2012 жылы республика бойынша 16904 өрт болып, салдарынан 521 адам көз жұмған. Ал биылғы жылы бұл көрсеткіш сәл төмендеді. Өрт көбіне бақылаудан тыс нысандарда тұтанады. Қала орында тұрған жоқ, өсіп жатыр, қаланың көлемі де өсіп жатыр, салынып жатқан мекемелер де өсіп жатыр, ғимараттар да өсіп жатыр. Соған қарағанда бізде әрине орында тұрған жоқпыз. Бізде де осы күнге осы жақында ғана өзіміз енді сол жағалауда жаңадан бір пожарный участок бөлімше кіргіздік, 16-шы бөлімше деп атаймыз оны. Соған қарап сол арғар 12-ші бөлімше қазір салынып жатыр тағы да бір. Бас қалада бас аяғы 11 өрт сөндіру бөлімі бар. Барлығында 1334 қызметкер жұмыс істейді. Ал 2009 жылы ашылған 3-ші бөлім ең озық өрт сөндіру техникаларымен және авариялық құтқару жабдықтарымен жабдықталған. Бізде 5 негізгі және 3 арнайы техника күнделікті расчетті дейді ғой, күнделікті қызметте тұрады. Жеке құрам, бізде жеке құрамның күнделікті бір қарауға түсетін саны 25 адам. Оның ішінде және жүргізушілер бар, және бөлімше командирлер бар, солармен қатар өрт сөндірушілер. Бөлім Астана қаласындағы әрі шахар территориясынан 50 шақырым қашықтыққа дейінгі аралықтағы өрт қауіпсіздігіне жауапты. Ал мұндағы өрт сөндірушілердің басым бөлігі Көкшетау техникалық институтын тәмамдаған офицерлер. Сондай-ақ бұл қатарға қосылу үшін бөлім жанындағы оқу орталығында оқуға болады. Қауіпсіздік қызметіне 18 жастан бастап қабылдаймыз және әскери борышын өткергендерге. Олар бізге қатарымызға қосылғанымен оларда бірінші оқу орталық мектебі бар. Соны өткіземіз, олар оқуды тапсырып, сынақтан тапсырып, Өрттің 85% қарапайым ережелерді сақтамаудан. Осы орайда халыққа ескеру тиіс қағидалар бар. Біріншіден өрт болатын себептерден жұмыстарын алдын ала жұмыстарын жүргізу. Біріншіден енді қазіргі енді ыстық кездерде балаларға сақ болыңыздар. Балалар жалғыз өзін жалғыз қалдырып кетпеңіздер үйде. Содан кейін өрт ережелерін алдын ала не сақтаңдар. Сол біріншіден енді мына үйлеріңізде, тұрғын үйлеріңізде, әрине өздеріңіз ремонт жүргізген кездерде электр жүйелерін уақытында ауыстырып тұрыңыздар, соған қараңыздар. Содан кейін мына пеш шығар алдында пеш мұржаларын өзі уақытында тазалап, соны қамтамасыз ету керексіздер. Тілсіз жау айтып келмейді, тосыннан топалаң салады. Демек өрт сөндіру қызметінің мамандары төтенше жағдайға әрқашан сақадай сай болуы тиіс. Әрі әрбір адам бұл жағдайдың болуына себепкер болмаса игі. Аңсарлы алғашқы хатты Есетовтер әулеті жолдапты. Алматы облысы Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылындағы 68-300 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын абыроймен атқарып жүрген Сапар Мұратбекті 20 жасқа толған туған күнімен әкесі Еркін, анасы Алтын, апайы Әйгерім мен інісі Ернар құттықтайды. Әрі Мұратбегім, әулеттің мақтанысың, атананың арайлы ақтанысың. Ғұмырың тек шаттыққа толы болсын, маңдайыңа батпандай
бақыт арсын деп жүрек жарды тілектерін жыр жолдарымен жеткізіпті. Нұрлан ағамыз бен Айман апайымыз Қарағанды қаласындағы 54-51 әскери бөлімінде азаматтық парызын өтеп жүрген сүйікті ұлдары Советов Біржанды 20 жасқа толған туған күнімен құттықтайды. Жауынгер ұлдың бойына қуат, өміріне шуақ тілейді. Ал біз кезекті сарбаздар сәлеміне береміз. Мен Қатардағы жауынгер Серік Оразбек Мұхтарұлы, Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласындағы 18 жон әскери бөлімінде азаматтық қызметімді атқарып жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып, Түркістан қаласындағы ата-анама, туысқандарыма және достарыма сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы жауынгер Саран Жаслан Бауыржанұлы, 44-8 әскери бөлімінде өз отан алдындағы борышымды атқарып жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып, Батыс Қазақстан облысына ата-анама, туысқандарыма, достарыма жалынды сәлем жолдаймын. Ақтөбе облысы Шалқар ауданы Тұмалы көл ауылынан Бехановтар отбасы барша отан қорғаушыларға жалынды сәлем жолдайды. Әрі Павлодар қаласындағы 55-12 әскери бөлімінде азаматтық борышын өтеп жүрген сүйікті ұлдары Қасымов Медетәлі Тілеужанұлын туған күнімен құттықтайды. Медетәлі құлыншақ, әр таңың арайла батып, өмірің мәңгі нұрға толсын. Арманың асқақ, шығар биігің асқарлы болсын деп әкесі Тілеужан мен анасы Ағзира ыстық лебіздерін білдірген екен. Өскемен қаласындағы 27-943 әскери бөлімінде азаматтық парызын өтеп жүрген Ақатаев Мейірімжан Берік құлын туған күнімен әкесі Берік, анасы Ғайша, апайы Әйгерім мен інілері Мәулен мен Дәурен құттықтайды. Жауынгер ұлға өмірдің шаттығы мен шапағатын, көңілдің ақтығы мен махаббатын тілейді. Кезек сарбаздар сәлемінде. Мен Қатардағы жауынгер Жанқан Дархан Қайыржанұлы, 108-10 әскери бөлімінде өз қызметімді атқарып жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып, ауылдағы әке-шешем, әкем Қайыржан, шешем Толқын және бауырларыма, туған туысқандарыма сәлем жолдаймын. Менде бәрі жақсы. Мен Қатардағы жауынгер Әсен Құл, Нұрлан Қайратұлы, 18-10 әскери бөлімінде өз азаматтық борышымды өткердім. Осы сәтті пайдалана отырып, өз әке-шешеме және туысқандарыма, інілік қарындастарыма сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы Құрал Хамидулла Абдыраханұлы, 66-36 әскери бөлімінде отан алдындағы борышымды атқарып келудемін. Мен осы сәтті пайдалана отырып, Шымкент қаласындағы өзім ата-анама, туған туыстарыма, бауырларыма, достарыма сәлем жолдағым келеді. Ата-ананың мейірімін, бауырлардың ықыласын бойына сыйдырып жеткен мына хат Талдықорған қаласындағы 55-14 әскери бөлімінде азаматтық міндетін өтеп жүрген Мақажанов Рүстемге арналады. Рүстемді 21 жасқа толған туған күнімен әкесі Имаш, анасы Гүлнар, ағасы Әсет пен апайы Әсем, қарындасы Арайлым және нағашы әжесі Қадыр Жамал, нағашысы Саят құттықтай отырып, қайтпас рух пен бұлқынбас намыс, мұқалмас ерік жігер дарысын бойына депті. Шымкент қаласындағы 65-06 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтеп жүрген Шіренов Данабекті 20 жасқа толған туған күнімен анасы Балтура, інісі Мәди мен аға жеңгелері және нағашылары құттықтайды. Құттықтай отырып Данабектің бойына тазалық, ойына даналық тілейді. Хат қоржынды осымен тәмамдап, отан қорғаушылардың құрметіне әсем ән жолдаймыз. Ай, бәрекелді. Мынау сол Құданың ауылы болуға керек. Ол әкелді. Көріндер ме, жігіттер? Қуанышың ай орта
болсын, достымызың көп болсын, дұшпандары жоқ болсын, самандары жат болып, тастар қара тоқ болсын, олыңызы бай болсын, қолыңызы тай болсын, қаздарыңыз қалақта, шылпыз болсын, ай болсын, туғы тілігін айтқанда, дәулет пен сәулет сай болсын. Жаспен қартымыз құда болдық маң жақпа деген екен ой халқымыз баянды болсын құдалар сол бір арта салтымыз аты да сөзге сенасып шамандыққа қимасып өткен жақса өмірде сіз біздесі сенасып екі де тілік бәріңе жасыңа да кәріңе қыз ұзатыңдар келін ал өмірдің сол қойы мәні де сегізінші тамыз шекарашылар күні. Ел президенті 2012 жылы бекіткен бұл мерекені. Екінші мәрте ресми түрде тойланып жатқан мейрам биыл дүбірлеп өтуде. Ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты жағалау күзетімен батыс өңірлік басқармасына су жаңа 37 қызметтік көліктің кілті табысталды. Тосын сый шекарашылардың 21 жылдық мерейтойына арналған. Жоғарғы бас қолбасшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолдауымен қазіргі таңда барлық техникалар жаңартылып жатыр. Қазір келіп жатқан әскери мына жаңа техникалардың барлығы мемлекеттік шекарада күзетуге сонда қолданылатын болады. Шекара заставаларында, шекара бақылау бөлімшелерінде. Сондықтан мына алдымызда келе жатқан мерекенің қарсаңында біз үшін бұл үлкен сый-сияпат деп білемін. Сізде басшылықтан істелініп жатқан біздер үшін, шекарашылар үшін бізге күнделікті бөлініп жатқан қамқорлығы деп ойлаймын. Осы аптада Каспий теңізі әскери оқу-жаттығулардың ауқымды аумағына айналды. Алдымен теңіз шекарашылары жаттықты. Аталмыш шараға 5 шекара кемесі мен жаяу және теңіз әскерлерінің 300-ге тарта жауынгерлері, әуе қорғаныс техникалары қатысты. Мақсат Каспий теңізінің табиғи байлығын заңсыз олжалағысы келетіндердің алдын орау. Бекіре тұқымдас балықтарды аулауға шыққан браконьерлерге тосқауыл қою үшін жағалау күзетіне үлкен жауапкершілік пен қырағылық қажет. Осы уақыт аралығында теңіз учаскесінде мемлекеттік шекараны бұзған 19 адам ұсталды. Олардың бәрі көршілес мемлекеттердің аумағынан бекіре тұқымдастарды аулауға келгендер. Нәтижесінде біздің шекарашылар оларды қолға түсірді. Каспийде қарулы қақтығы шекараны заңсыз кесіп өткен қарақшылар жағалау күзетінің жауынгерлеріне қарсылық білдіріп оқ атады. Тараптар текетіресінде сарбаздар басым түсіп, қаскөйлерді құрықтайды. Сондай ақ екінші кеме экипажы жағалауға шығып, құрлыққа қашқан бүлікшілерді қаумалап жүріп қолға түсіреді. Жаттығудың негізгі сценарийі осылайша өрбиді. Бүгінгі таңда жағалау күзетінің құзырында 30-дан астам әскери кеме мен катер бар. Катерлер Атырауда орналасқан. Себебі олар теңіз шекарасымен қатар Ресей-Қазақстан шекарасындағы Қиғаш өзенінде күзетеді. Маңғыстау облысында құрлық әскерлері мен әуе қорғанысы және әскери теңіз күштерінің қатысуымен батыс 2013 шұғыл тактикалық оқу-жаттығу өтуде. Каспий теңізіндегі ел қауіпсіздігі мен экономикалық мүддемізді қырағы қорғаушы теңіз әскерлері көк айдынға шығып шеберліктерін шыңдауда. 5000 аттың күшіне тең Қазақстан атты зымыранды артиллериялық кемесінің экипаж құрамы қарсыласқан жау кемелері мен ұшақтарына тойтарыс берді. Теңізге шығу іс-жаттығулары өте қиындық туғызған жоқ. Өйткені осы уақытқа дейін белгіленген нысананы жойып, командирлердің бастықтарының бұйрықтарын бұлжытпай орындап келеміз. Бұдан кейінгі менің жоспарым отанымыз Қазақстан Республикасына
арғарай қызмет ету. Ерімізді, жерімізді қырағалықпен қорғау. Жаттығу барысында жеке құрам бабында екенін байқатты. Басшылықтың қойған тапсырмаларының басым бөлігін жоғары көрсеткішке орындап шықты. Бұл күндемей түндемей еткен еңбектің жемісі. Патриоттық сезім, отан сүйгіштік деген және қойылған тапсырманы мүлтіксіз орындау деген әрине қазіргі кезде қуантатын жағдай. Өте жақсы, өте жоғары деңгейде. Өңірлерде келісімшарт бойынша қарулы күштер қатарында қызмет етуге шақыру жұмысы жалғасуда, қоғамдық орындарда болып. Насихат жүргізген жылжымалы топ біраз азаматқа ой салған. Алматы облысы Әли аудандық әкімшілігінің мәжіліс залында емне шаншар орын жоқ. Кейбір азаматтар кездесуге көрші аудандардан келді. Көбісін әскери қызметтің ұтымды тұстары қызықтырса керекті. Қаражат ретінде айтсақ, біраз көтерілді. 140 мың үстінде алам. 10 жылдан асқандарға өзі жаңдай 50%-ға өзі көмектесет оқу төлеуге. Сол жарыптарынан көп жеңілдіктері бар енді қазір. Қарулы күштердің бұл шарасы жайғана үгіт емес, мазмұнды әрі пайдалы кездесу. Өйткені отан қорғаушысы деген абыройдан бөлек келісім шарт бойынша қызметтің бүгінде әсіресе тұрақты жұмыс іздеп жүрген жастарға берері көп. Контингент солдатстроечная служба будет сокращаться. Келісім шарт бойынша қызмет ететін азаматтардың қатары артқан сайын әскерде әлеуметтік жеңілдіктер де өсіп жатыр. Бастапқы жалақы 60-65 мың теңге, оған қоса жалдайтын пәтерді мемлекет төлейді. Және де әскер қатарында неғұрлым көп жыл жұмыс істесе, жалақысы да соған байланысты өсе береді. Астана қаласының қорған істер жөндегі департаменті келісім шарт бойынша әскери қызметке азаматтар жиналды. Республикамыздың барлығы облыстарымен әрі қалаларында жүзеге асып жатқан осынау шараның басты мақсаты қарулы күштер қатарын нығайту. Қорғаныс министрлігінің басшылығыменен қарулы күштерімізді тек келісім шарт бойынша әскери қызметшілердің жасақтау мәселесі қолға алынып отыр. Бұл дегеніміз бұл тек саны жағынан емес, әскерімізді сапасы жағынан бірнеше есе жоғарылату жұмыстарын жүргізу деген сөзді табылады. Темірдей тәртіпке бағынып, елге абыроймен қызмет еткісі келетін 19 бен 35 жас аралығындағы дені сау, мерзімді әскери қызметті өткерген, яки жоғары оқу орындарының әскери кафедрасын бітірген запастағы офицерлерге, сержанттарға бұл тамаша мүмкіндік. Қарулы күштер қатарына қабылданған келісімшарт қызметкерлеріне жақсы жалақы төленбек. Ең бастысы тұрғын үймен қамтамасыз етілмек. Келісімшарт мерзімі кем дегенде 3 жыл. Бұл жерде әскер қатарына қызметке өтуге сол жастардың біз халықтың ортасына қызмет етуге шақырып атырмыз. Сол себептен неге десеңіз қазір осы жылжымалы келісімшарт бойынша қозғалатын пунктіміз біздің. Ылғи осы үлкен сауда үйлерінде жүргізіп атырмыз. Неге десеңіз, бұл жерде әртүрлі халықтар келеді, жұмысы жүрген адамдар да жүреді. Вот сол біздің осы немісті көріп, бізге келіп, сұрақтарын береді. Сөйтіп, сол азаматқа жұмысқа кіру, уақытылы айлығы бар, уақытылы жұмысы болар. Сол себептен өзіне жағдайын көтеруге өте үлкен несі мақсаты бар. Бұл отан қорғау, ұлы патриоттық үлкен абыройлы іс. Сонымен қоса қазіргі уақытта азаматтарымыз жұмыспен қамтамасыз ету үшін және де отбасылық мәселелердің барлығын шешу, тұрғын үй мәселелерін шешу бойынша үлкен көмек көрсететін келісім шарт бойынша әскери қызметке қабылдау мүмкіндігіне келіп атсалысуларыңызды сұраймыз. Отанға қалтқысыз қызмет етіп, елге тірек болуды мақсат тұтқан ерлер Астана қаласының қорғаныс істер жөніндегі департаментінен толық ақпарат ала алады. Мекенжайы Астана қаласы, Әуезов көшесіндегі 5-ші үйдің А корпусы, 114-ші кабинет. Байланыс телефондары 32 89 66. Інісі мен ағасы дауласқан, бегі мен қарашасы жауласқан жерде ел елдігінен айырылады. Қазақтың бөлінгенді бөрі жейді дейтіні сондықтан, саусақ бірікпей, иненің өзі ілікпейді. Береке бірліктен ажырамайық, келесі аптада жүздескенше.